Астанада бүгін жастардың дүниежүзілік экономикалық форумы басталды. Келелі кеңеске әлемнің 90-ға тарта мемлекетінен 100-ден астам делегат қатысып отыр. Мәжілістің мақсаты білімді жастар арасынан экономика ғалымдарын даярлау. Қазақстанға келген өкілдердің арасында Нобель сыйлығын алған мықтылар да бар. 2010 жылы бұл форумға небәрі 10 шақты адам қатысса, биыл жиынға арнайы келгендер 100-ден асып отыр. Бірте-бірте Астана жастардың интеллектуалды әлеуетін арттыратын алаңға айналып келеді. Шетелдіктердің пікірінше, енді аяқтанып жатқан елдерде ғана емес, алпауыт мемлекеттерде де жұмыссыздық мәселесі өзекті. Мәселен, Испаниядағы жоғарғы оқу орындарын бітіруші әрбір үшінші түлек өзінің жұмыссыз сенделетінін біледі екен. Қазір күнкөрістің қамымен 300 миллион адам жиһан кезіп жүрген көрінеді. Ал қазақ жастарының оқып білім алып қала берді, туған жерінде еңбек қылуына жағдай жасалған. Бұл үлкен бақыт, дейді профессор Михаил Федоров. Жер жаһаннан жиналған жастар өзінің жауапкершілігін сезіну керек. Бұл форумдар жай басқосулар емес. Осындай кеңестерде әлеуметтік экономикалық дамудың жолдары іздестіріледі. Қазір әлемдегі 7 миллиардтай адам баласының 3 миллиардтан астамы жастар. Біз олардың зияткерлік әлеуетін пайдалануымыз керек. Қазақстандық жастардың білімпаздығы қуантады бізді. Олар тек өз елдерінде ғана білім алып қоймай, шет мемлекеттерде де білім алып келіп, мемлекеттің өсіп-өркендеуі жолында еңбек сіңіріп жатыр. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев: жастардың рөлі, жастардың потенциалы қазіргі таңда жоғары бағалаған екен. Сондықтан да мені әрине әрқашан айтамын, біз жастармыз және де осы өзін асақтаған арманымызға жету үшін әрдайым бір болайық және бар болайық.